анық-қанығын білген жоқ. Бүгін біз арнайы Таңшолпанның көрермендері үшін Қазақ концерттің дәстүрлі әншісі Дінислам Жайлаубайды сұхбат беруге шақырдық. Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Жақсы, алхамдулилла. Енді жаңа біз әңгіменің барысында айтып өттік қой. Сіз туралы әлеуметтік желілерде жалған ақпараттар таратылған. Бірақ сол жалған ақпараттан кейін сіздің есіміңіз бүкіл Қазақстанға белгілі болды. Мен сол жаңа сіз туралы жалған ақпарат айтқан кісі туралы, бірақ шын жүректен жаны ашып айтқан кісінің аудиосын мен қазір қояйын, е? Қымбат көрермендер, егер сіздер естімеген болсаңыздар, естісеңіздер дәл қазір болады. Ассалаумағалейкум, көршілер, қалдарыңыз қалай? Ой? Мына өлең айтып отқан жігіт Шығыс Қазақстан облысы Катонқарағай ауылында бір фермерский хозяйствода мал бағады екен. Мына өлең қазір маған келіп түсті. Осыны барлық социальный сеттерге барлығын таратайықшы. Қиянат қой мынандай. Мынандай дауысты малға айырғанға жұмсап отқан. Бізде телевидениеде қандай шіңкілдектер жүр. Оның қасында мына жігіт деген баяғы ақан сері балуан шолақтардың дауысы ғой мынау. Атсалысай қосыған ағайындар. Сіз бұл кісі туралы білмейсіз? Білмеймін. Сізге хабарласқан жоқ па? Сіз тауып алған жоқ па одан кейін? Жоқ, жоқ. Бірақ ең бастысы сіздің дауысыңызға кәдімгідей жаны ашып, халыққа танымал болса екен деген ең басты ниет сондай болып тұр ғой. Біз қазір қандай әнімен әлеуметтік желіде Дінислам мырза сіздерге танымал болды екен көрейікші. Ал, мінекей. Сауғанмен жалғыз сиыр іркіт болмас. Өнерді бойға біткен іркіп болмас. Мысалы бар нәрсенің бәрі сондай. Қарқылдап қара қарға бүркіт болмас. Ит қызыл болған менен түлкі болмас. Ойнақтап сиыр іркіп жылқы болмас. Мысалы бар нәрсенің бәрі сондай. Ағашқа саясы жоқ бұлбұл болмас. Сіз туралы, сіздің туған жеріңіз туралы мына жерде дұрыс ақпарат айтылған жоқ. Өзіңіз қай жақтың тумасысыз? Қайдан келдіңіз? Мен 1982 жылы Моңғолия Республикасы Ховда аймағында дүниеге келдім. Сол жерден бірінші классқа сол жерде қабылданып, бірінші классты бітіргеннен кейін 10 жасымда 92 жылы, енді 91 жылы Алланың қалауымен екінші президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығыменен бүкіл шеттегі қазақтар осында елге, атамекенге оралыңдар деген сыбысты ести сала біз атамыз жаттады. О, кетейік, атамекенге кетейік деп содан 92-де өзі талас ол кезде келген көліктердің өзі жетіспей жатты. Бізге өзіміздің негізі Алматыға баруымыз керек болатын. Сол көлігіміз келмей жолдан біреулер алып қойыпты оны. Содан әйтеуір бір бос көлік тұр екен Шығыс Қазақстанға деп. Содан соған тиетіп анамына жүгімізді. Содан кейін бүкіл дүниемізді сатып бәрі қалғаны қалды, бәрін тастап қашқандай болдық шыны керек сөйтіп. Атамекенге жетуге асықтыңыздар. Асықтық, иә. Содан Алланың қалауымен 92 жылы сол Семей облысына келдік, бірақ ол Катонқарағай жақты мен білмеймін. Семей облысына келдік, сол жерден қайтып Теміртауға көшіп келдім. Теміртауда 11-ші класты тамамдадым, содан Қарағандыға барып, Қарағандыда Тәттімбет атындағы өнер колледжінің актер мамандығын бітіріп, театрға қалыңыз дегеннен кейін сонда қалып, бір 7 жыл сонда қызмет еттім театрда актер болып. Содан кейін барып, өз арасында әннің конкурстарына қатысып жүргеннен кейін сол әнді оқымады деген көп әншілер мысалы арасында ән айтамыз сонда отырып, бұл жабай әнші, оқымаған әнші деген сыбыстар кетті, содан ондай айтпасыншы деп арнайы осы мені бітіріп музыкалық білім алдыңыз. Өнер университетінде Айман апамыз басқарған сол мектепте 4 жыл. Иә, соңғы 2 жыл болды сіздің Қазақ концерт өнер бірлестігінде дәстүрлі әнші болып қазір сонда қызмет істейсіз. Иә, иә. Жаңағы негізі бір нәрсеге екінші нәрсе себеп болады ғой. Жаңағы кісінің айтқан ақпаратынан кейін оған дейін сіздің жай YouTube желісінде айтқан әндеріңіз бұрыннан жүктелген. Бірақ соңғы осы бір апта 10 күннің көлемінде жаңағы сізге жаны ашыған жанашыр сіздің тыңдарманыңыздың арқасында сіз әлеуметтік желіде халыққа танымал болдыңыз. Сіздің ол жерде Балқадиша әніңіз жүктелген, е? Иә, иә. Соны қазір орындай аласыз ба бізге? Бір шумағын. Егер сіздер әлеуметтік желі арқылы Дінислам мырзаның әнін тыңдамасаңыз, дәл қазір біздің Таңшолпанның төрінде тыңдауға мүмкін.
мүмкіндік бар. Бағасын беріңіздер. Қыз едің, өмекеңінің балға дейшам. Бұралған белің нәзік, шіркін айы талға дейшам. Болаңдап асау тайдай жүрген басаң, боларсың қандай жаңғай, шіркін айы жарға дейшау. Енді Балқа Дишаның бір шумағын ғана айттыңыз дәл қазір, иә? Біздің көрермендер, біздің осы дәстүрлі әнді сыйлайтын, дәстүрлі әннің қадірін білетін қаншама біздің қазақстандықтар, тіпті мынау шетелден келген азаматтардың өзіне біздің дәстүрлі әндеріміз кәдімгідей экзотика. Оны тыңдаған үстіне тыңдай бергісі келеді, оның үстіне қазақтың қара домбырасымен орындайсыз. Осындай бір әдемі ән орындаған сәтте бір ерекше құрметті қайдан көрдіңіз? Халық, жалпы халықтан ба? Жалпы халықтың арасында. Енді мен ән айтқан сайын әйтеуір ешқандай жамандаған неткен жоқ. Қайду, қай жерде болсын қолдап, қолпаштап атты ондай не емес. Сол өзі қолыма домбыра алып, осы университеттен кейін ән айтқаннан бастап, сол халықтың разылығына бөлене бастадым. Оны тек қана телевидениялардан емес, мен өзім жүріп жүргендіктен басқа жерлерде солай разылығына бөлене бастадым, бірақ телевизордан көрсетпегендіктен танымал мүмкін болмадым. Енді бүгін ұлттық арнаның Таңшолпан таңғы бағдарламасында сіз қонақ болып отырсыз. Одан кейін енді сіздің әндеріңізді іздеп жүріп тыңдайтын тыңдармандарыңыздың қатары көбейетіні сөзсіз. Тағы да жаңағы әннің ізін суытпай тағы ән орындасаңыз. Бізді тыңдап отырған көрермендер хабарласып жатыр, тағы да ән орындасыншы деп сізді. Бір кішкене қоса кетмей отыр, жаңа сіз айттыңыз ғой, бұл дәстүрлі ән өте күрделі, өте тереңнен келе жатқан, иә. Бұл қиын. Бұл біздің құндылық, мына үлкен мықты құндылық, байлығымыз осы. Біз енді эстрадамен жетелде таңғалдыра алмаймыз енді. Бірақ айту керек, бірақ дегенмен таңғалдырмаймыз. Біз осы өнерімізбен таңғалдырамыз. Енді әрине өзің ойнап тұрып, өзің ән айту, бүкіл мына және әннің ішіне кіру сезімі, бүкіл қаншаман бір точкаға жинау, бұл оңай емес. Үлкен еңбекпен келді менің өзіме. Иә, сонымен бірге Денисалам мырза, бұрынғы әуендерді, осы халық әндері болсын, халық композиторларының әндері болсын, әуенін, жаңағы сөздерін бұзбай, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің басты міндетіміз. Иә, иә. Сондай бір керемет әуені, сөзі бұзылмай жеткен әндердің бірін орындасаңыз. Қазір енді Естай Беркімбай ағамыздың Жай қоңыр деген әнін алып келіп отырмын. Бұл өйткені көп орындала бермейтін әндердің бірі. Иә, көп орындал, бірақ айтады, көп айтады, көп әншілер айтады. Бұл нағыз өзі әншінің әні. Өзінің нағыз әншінің әні. Баян. Ертестің ей арғы жағай, оу арғанаты, әншінің ей домбырасай, оу қолғанаты, жағалап ей қар Ертістай, оу Естай ақын, деп салғын жай қоңырды ақыл әннің аты. Егигай, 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 егигай. Ей, ханалалалайну, лилалалайну, ханалай хайлилилилайлим. Әуелің ей бұл шіркінді, ой бастау қиын,
Ekinşi ey köptün sözün o tastav giyin ey. Tört sözün ey tögölümin ay gelmegin son. Barkırak top üşünde ahu kaksav giyin. Egi gay ey, egi goy, egi gay gay. Ey, halalalaylu, ilalalaylu, halalay haylilililaylim. Тамаша, тамаша. Бизди көрүп отурган көрөрмендер кадыр сиздин болсо әниңиз тыңдап бир рахаттанып алдарында ашып отурган шайларын типтен бир керемет ишип отурган сыякты. Энди Денислав Мырза бизди көрүп отурган көрөрмендер, сиздин тыңдармандарыңыз, өзүңүздүн бир әдеми таңгы тилегиңиз болса, не айтыңыз келет азыр айтууга мүмкүндүгүңүз бар? Жана да тагы бир айта кеткенимиз, кымбат көрөрмендер, әлеуметтик желе аркылуу кара жумушчу, койшу деп аты таралган Денислав Мырза бул кадимби Казак концертте дәстүрлү әнші болуп кызмет иштеп жатыр. Рахмет, мен анау же әлеуметтик желеде жалган акпарат тараткан агабызга мен эч кандай миним жок. Менин эч кандай жалгандыгы да жок. Ол жерде шын ниетим менен шын көңүлүмөн айтып атыр. Бул кишиге рахмет. Ондан кийин энди биз эң биринчи Аллага, одан кийин мен Аллага тагдырыма разымын. Одан кийин мына президентибиз, элбасыбыз Нурсултан Абишевич Назарбаев бул кишиге биз үлкөн карыздарбыз. Осы ата мекенге чакырып алган бул кишиге алгысымды айтам эң биринчи. Одан кийин казак элине бирлик, тек гана бирлик. Бөлүнбөйбүз, баарлыгыбыз бир казакбыз, бир казак. Әр қазақ жалғызын, әр қазақ қанымыз, жанымыз қазақ, бірге болайық, бірге болсақ қана барлық биіктерді аламыз. Сондықтан да бірлік тілеймін қазақ еліне. Аман болыңыздар. Ол жәнегі қойшы болды деп атыр. Мен қойшыда болдым, шыны керек. Саудагерде болдым. Осыған дейін де біраз нәрсені көрдік, шыны керек. Мүмкін сонан кейін де шын жалған бір жағынан немес ол өмірде болған жағдай бар, иә. Барлығы да ол. Бастан өткен жағдайлар дейсіз ғой. Кейбіреулер әдейі істедім бе деп отыр. Аллах ондай емес, әдейі істелген нәрсе емес. Мүмкін ол шатысып жіберген шығар. Иә, жақсының жақсылығын айтып нұр тасысын дейді. Әлеуметтік желі арқылы осындай ақпарат тартқан ағамыз бізді көріп отырсаңыз, сізге көптен көп рахмет. Осындай керемет дауыстың иесін бізге бүкіл Қазақстанға танымал еттіңіз. Қымбатты көрермендер, біздің қонақжай төрімізде дәстүрлі әнші Денислав Жайлаубай қонақта болды.